Барлығы уақытша. Қазіргі қиыншылығың да бітеді. Сен оны да жеңіп шығасың. Сен өзің ойлағаннан да күштірексің. Кейде жақсы затты жоғалтқаннан кейін артынан одан да жақсы зат күтіп тұрады. Сен маңыздысың, оны сезбесең де, осыны естен шығарма. Сен әлемге керексің. Жаман нәрсені уайымдаудың орнына өмірдегі жақсыны еске алып, шүкір ет. Өзіңе қамқор бол. Дене мен эмоциялық денсаулығыңды қорға. Әр қиыншылық саған бір сабақ үйретеді. Осылайша сен мықтырақ боласың. Өміріңе қиындық келген кезде қиындықты қабылда. Қиындыққа күлімсіре. Қиындыққа қуан. Қиындық саған тек бір сұрақ қою үшін келеді. Ол: сен шынымен де мақсатыңа жеткің келе ме, әлде бұл бос сөз бе?